Өмірінде шынымен біреуді жақсы көріп? Иә, болған, бірақ ол мектеп кезінде. Қазір оның қайда жүргенін құдай білсін. Сәлем, дәрігер. Берик, сен мені сүйесің бе? Вообще қызым бар ғой. Да пошел ты! Козел. Сіз кімнің әкесі боласыз? Есіңде ме, мен саған өзімнің алғашқы махаббатым туралы айтып берген ба? Мен сен тұрмысқа шықты деп естідім, бірақ... Иә. Бірақ ажырасып кеттік. Вот тупой! Қайдан қайтқан бір қатынға үйлендіріпті демей ме мына жұрт? Лично менің атымнан саған гүл. Салтанаттың мазасын алмай ақ қойса. Эй, мен мазасын аламын ба, алмаймын ба, может, өзім білетін шығармын, а? Че ты раскомандовался? Дос болмаймын сенімен, ұнамайсың. Махаббат, мам, түсінші, махаббат. Кетші, махаббат! Жек көрем сені. Адам емессің. Ты че мутишь, Харсабин? Сен мені жақсы көріп қалдың ба, не? Мен сені жақсы көрмей қалмағанмын.